Нурали орно турасызбы? Нурали, өтүнөм, булай шошутпашы. Иманалы сен тез барып асыпай кайт. Жадайт азыр. Ойндама досум, азыр бар келеди. Нурали кайда жүр экен э? Мага көмөктөспөй. Аслапай, аслапай. Ау. Эмне болду, тынчтык ба? Нурали кулап калды. Эй, эмнеге сонча жүгүрүп атсың? Кайдан кулады? Куласпак ойноп жүрөт, кулап калды. Тездетиңиз, тура албай атыр. Абайлап ойномайсыңдар ба? Кулап калган неси? Айя, мына кирди, аягына дейин аяктаңдар. Жүр. Жарайды, анашым. Мен анан барып келейін. Қаз бар келеді. Нұрәли? Не болды? Нұрәли? Әй балам, қайдан құлап жүр? Ана жерден секірем деп қалып түсті. Нұрәли, қарашы ботам маған. Орнымнан тұра алмаймын, анашым, қозғалмай жатырмын. Көзіңді ашшы. Скорый шақырдыңдар ма? Жоқ. Скорыйға қарап тұрамыз ба? Жүрші балам, басын көтеріп көрші. Кәне маған қарашы. Тұршы балам, ақырындап. Жағдайын қиындат жеріңіз мүмкін. Жоқ, жоқ. Ақырын, қимылдамасақ бәрі скорый келмейді ғой жаққа. Жүрші ботам. Қаз шақырам. Басын көтерші. Ботамсы. Ботам, Ярасыл мен Иманәлі қайда кетті? Олар елдеріне қайтып кеткен. А сен неге қайтпай отырсың? Нұрәлі менің досым ғой. Иә. А. Түсінікті. Олар сенің үлкен болғаннан кейін ойнағысы келмейді ғой сенімен, иә? Иә. Ярасыл мен Иманәлі мені топқа қосқысы келмейді. Бірақ Нұрәлі ондай емес. Түсінікті. Сәлеметсіз бе? А, мен Беке. Сәлеметсіз бе? Мен балам жағдай қалай болды екен, а? Балаңыз басынан жарақат алған екен. Орнын тігіп қойдық. Бірақ одан да күрделі мәселе болып тұр. Қандай күрделі мәселе? Балаңыз жоғарыдан құлаған кезде басымен қоса мойын омыртқасына зақым алған екен. Оған күрделі ота жасау керек. А, жарайды, отаға мен келісім беремін. Құжаттарыңызға қол қою керек пе? Кешіріңіз, ол ота өте күрделі. Оны жасайтын адам тек біреу ғана. Бірақ оған кезекке тұрғандар да аз емес. Бір жағынан бағасы да қымбат. Сонда отасыз ешқандай бізде мүмкіндік жоқ па? Ал егер ол отаны жасамайтын болсаңыз, балаңыз баяғыша ойнап күлу екі талай. Жарайды, жақсы. Апай, Нұрәлі қашан есін жияды? Бір-екі сағат демалып алу керек. Содан соң кіре берсеңіздер болады. Кешіріңіз, мен кете берейін. Иә, рахмет. Жаным, ол не дейді? Жырай болып қалады дей ма? Келіңдер, сіз заттардың ішіне дайындап қойдың ба? Әрине, алғаш рет самолетқа мінейін деп жатырмын. Сенен бұрын өзімнің заттарын дайындадым ғой. Шынымды айтсам, мен самолетке мінуге қорқып тұрмын. Бір рет мінсең үйреніп қаласың. Егер қорқсаң, менің қолымнан ұстап отыр. Сені қорғаймын, жарай ма? Сен маған айтып өзің қорқып қалма? Көреміз. Мен бәрінен бұрын аяғым салынып кеттім. Тезірек барсақ екен. Енді сен мамаң қызысың ғой. Сен санбадың ба де? Сағындым, бірақ сен жақта айта бермеймін. Әкемізге осы жерде айттың ба? Иә, жаңа хабарлама жазып жібергем. Эфирімізге жаңадан қосылған құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямызға Қазақстанға белгілі профессор, хирург, және де Қазақстанға емес, бүкіл әлемге белгілі хирург Ғалымжан Мықтыбек мырзамыз. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Ғалымжан аға, бірден сұраққа кетейінші. Сіз осындай дәрежеге қалай жеттіңіз? Еңбекпен,
Tazı eğenbekmen jettim. Men jastayımdan bir sattilik, jol olup ketuu degen dünyalar bolmaydı. Men kez kelgen jetistikke öz eğenbekmen jettim. Demek, öz küşünüzben koya? Ya. Yeah. Ne, körüp tırsızlar o kürmetli körmendir. Ғалымжан ағамыз ең бірінші Алланың, одан кейін өзінің білімінің және де өзінің еңбегінің арқасында осындай дәрежеге жетіп отыр. Сіз олай қателеспеңіз, Құдайдың бұл жерге ешқандай қатысы жоқ. Қалай сонда? Айтып тұрмын ғой, мен барлық жетістікке өз еңбегіме жетемін. Сосында сұхбатты ертерек аяқтасақ, мен самолетқа кешігіп қалуым мүмкін. Жақсы, айтып өтпеңіз аға. Аға, есімше сіз бүгін Астанаға жолға шығасыз, иә? Ота жасауға. Иә, Астанаға жол жүремін, күрделі ота күтіп тұр мені. Сондықтан да асығып отырмын. Керемет, керемет. Ендеше, Құдай қаласа, бұйырса, аман-есен жетіп, оталарыңыз сәтті өте берсін. Құдай қаласа да, қаламаса да жетемін. Жақсы, рахмет. Ендеше бүгін бізде студиямызда қонақта болған хирург Ғалымжан Мықтыбеков ағамыз. Эфирімізді әрі қарай жалғастырайық. Бүгін бізде жұлдызды қонақ болатын Қазақстанға белгілі әншілеріміз және де сүйікті сіздердің әртістеріңіз болады. Ендеше біз эфирімізді 5 минутқа ғана жарнамаға бөлеміз. Келесі кездескенше дейміз. Нұрәли, мына саған көмекке салатын хирург емес пе атақты? Оған біздің шамамыз жетпейді ғой. Оның әрбір отасы бәленбай тұрады. Әрине, жай қарап отырған ғой. Уайымдама балам, бәрі жақсы болады. Жарайды. Анашым, неге жылайсыз? Бір жеріңіз ауырып тұр ма? Жоқ, алдында. Саманшы, анашым. Бәрі жақсы болады. Сіз жыласаңыз, біздің де жылағымыз келеді. Егер мазаңыз болмай тұрса, үйден жұмысын біз жасайық. Я, сіз біраз демалып алыңыз, анашым. Я, сіз біраз демалып алыңыз, анашым. Жоқ, барлығын өзім жасайын. Кішкене әр нәрселер есіме түсіп, көңілім босап кетті, уайымдамаңдар. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Әй, үйгің не істеп отырсыңдар? Мен сендерге үйге барып дайындалдыңдар деп едім ғой. Мен заттарымды жинап дайындап қойғам. Мен де жинап қойғанмын. Барап киімдер сөмкелерін көрді. Тез, кешігеміз қазір. Алло. Алло, ассаламу алейкум, Ғалымжан мырза. Айта бер. Анау бүгін Астанаға ұшатын рейстердің бәрі атымен дейді. Қалай, не үшін? Астанада ауа райы күрт өзгеріп кетіп екен аға. Соған байланысты дейді. Қырсыға, я, мен ертең кешке сол жақта болуым керек қой. Жақын маңдағы рейстер қашан екен? Аға, точтасын білмедім. Айтуларынша бір күннен кейін ғана қозғалысқа қалпына келтіріледі екен. Ол да еще жай болжам ғана. Сен онда бетші, маған көлікті әкеп тасташы. Е? Көлікпен болсын тезірек жетуің керек ол жаққа. Болды аға, көлікпен қазір шықсаңыз, бұйырса ертең әбеткеден жетіп қалыс. Қазір сізге апарып берем, е? Бол, тездет. Көлікпен қалай болар екен енді? Жәретін мәнсіп, бір мәнсіп болар. Сендер неге Нұрғалидің үйіне қайта-қайта барасыңдар? Әсіресе Нұрғали, сен сол үйден шықпайсың сияқтысың. Иә, не үшін баруға болмайды екен? Нұрғалидің таңнан кешке шейін өзі ішіп тұрады ғой. Ерасыл, бәріміз сол Нұрғалидің үйіне барып көңілін алып қайтқанымыз дұрыс емес пе? Неге түсінбейсіңдер? Ол онсыз да күйзелісте жүр. Бізді көрсе баяғыша жүре алмайтынын көріп қиналады ғой. Түсінсем бұйырмасың, Ерасыл, сен бір түрлі ойлайды екенсің, қолдау көрсетінің орнына. Сендер не ойласаңдар да маған бәрі, мен Нұрәлінің үйіне барам. Иманәлі, ең болмаса сен ақылдысың ғой, мен айтқанымды тыңда. Осы уақытқа дейін ойнап жүріп, енді жалғыз қалдырып кеткенім ұят емес па? Бұл уақытша ғой, неге түсінбейсің? Бір шама уақыт өткеннен кейін қайта достасамыз.
ağam yıktap jatır eken. Anam kayda ketti. Aptekadan dara alıp kelem degen. Kazır birazdan kiyin kelip kalatın şar. Aya sosun mağan üy tapsırmasın orındoğa kömekterşi. Şaray da kel. Kazır emes koy süret saup alayık da. Ayım sen öskende kim bolğın geledi? Bilmeymin. Sen şi? Men öskende dargir bolam. Naqas adamdar tegin emdeytin bolam. Ağamız üçün soy şeştin bi? Kani üy tapsırmaңды алып кел сүрет сосын соғасын. Жарай. Ай, болыңдар тездетіңдер енді. Әкеміз сонда Астанаға дейін көлікпен барамыз ба? Иә, балам. Көлікпен барамыз. Барлық сіздерді атымен қылды деп айтқан жоқ па? Неге қайта-қайта сұрай бересің? Үңкір, ақы үйретуіңді қойша. Енді өзің ақымақ секілді сұрақ қоя бермесеш? Қазір бар ғой, таяқ жейсің. Қойыңдар, қаз ұрса берсіңдер, екеуіңді тастап кетемін осында. Әке, жаңа біз саябақта жүрген кезде Елнұра мүгедектерді мазақ етті. Не? Онда ештеңе болған жоқ. Үңкір, менің мазамды ала бермеші, өтініш. Онсыз да самолетқа мінбегенімізге жынданып келе жатырмын. Қайта жақсы емес па? Ел көріп, жер көріп, табиғатқа тастанып барамыз. Мына түрімізбен қашан жетеді екенбіз? Болды, көп сөйлей бермей, көлікке отырыңдар. Кеттік. Сендер ақ бастарың піспейді екен өзі. Ол тез. Жүр, отыр. Қалайсыңдар? Ой, Ерасыл аға, мұнда қайдан жүрсіз, келмей қойып едіңіз қой? Мен Нұралының жағдайын білейін дегем. Ол ұйықтап жатыр, оянған күтесіз ба? Жарайды, онда мен бір айналып келермін. Ерасыл аға, сіздің көмегіңіз керек болып тұр. Қандай көмек? Бізге анамыз дүкеннен 5 литрлік піспемей алып келіп қойыңдар деп еді. Ал оны көтерген менің шамам жетпейді. Дүкенге барып келесіз ба? Жарайды, сода сөз болып па? Ерасыл аға, сосын маған жаттау-жаттауға көмектесесіз ба? Ая маған өзің жатта деп тапсырып кетті. Ал менің оған мейім кірер емес. Жарайды, мен бірінші дүкенге барып келейін, содан кейін көмектесермін. Жарайды. Наған не болды тағы? Не болды дер? Не айтып тұрсың? Мен қайдан білейін, бензин бітіп қалған шығар. Сіз әкең көмектесей? Іңкір, ақыл үйретуіңді қойша, өтініш. Алло. Мына көлік өте алмай қалды өзінен өзі. Картадан көріп пеш, жақын жерде бір Эстома көлік жөндейтін жер бар ма? Қазір қарап жатырмын, Ғалеке. Сіз тұрған жерден бір 3 километр жерде Эстома бар екен. Бірақ олардың телефон нөмірі жазылмаған екен. Өзіңіз барып бір көрмесеңіз болмайтын сияқты. Басқа телефон нөмірі барлары жоқ па? Қалғандары тым алыста екен. Ең дұрысы әлгі Эстома сияқты. Жарайды. Сізге навигатор қосып қойдым. Жарайды, түсіндім. Әке, көлікке не болды? Білмеймін, бұзылып қалған сияқты. Енді не істейміз? Жақын жерде көлік жөндейтін жері бар екен, оған бірақ жаяу бару керек. Сіз барып келгенше көлікте отыра тұрсақ болмай ма? Жоқ, болмайды. Қараңғы батып кетеді. Жүріңдер, түсіңдер. Кеттік, бол-бол тез түс.
бүгүн кай жактан келе жатсыңдар? Нуралинде болдук. Экөөндө ма? Неге маган айтпадыңдар? Мен Асыл апайды көчөдөн көрүп калып, заттарын көтөрүүгө көмөктөшүп бардым. Барсам, сол үйдө Ерасыл жүрөт экен. Сен бизге ол үйгө азырча бармай турабыз деп айттык кой. Сону мен де түшүнбөй турмун. Мен Нуралинин жагдайын билем деген, бирок аны кездештире алмадым. Уктап жатыр экен. Эртең онда ойноого алып чыгайык. Ол жүрө алмайды кой, калай ойнойт? Отуруп ойнойтун оюндарды ойнойбуз. Неси бар? Мына табыганакы экен. Төрт кабыргага камалып жата берсе, сау адамдын өзү депрессияга түшөдү. Эртең оюнга алып чыгып, көңүлүн көтөрүүбүз керек. Баси, мен сенин кечеги сөзүнөн кийин Нуралин менен дос болгусу келмейт деп ойлосом. Кеттик онда биздин үй жака. Кеттик. Аям! Ал! Есікті ашсаңдаршы! Ой, өзім бармасаң болмайды. Кім болды екен? Қазір, қазір! Сәлеметсіздер, кімді іздеп жүрсіздер? Саламатсыз ба? О, тоба, сіз әлгі хирург емессіз ба? Нұрали, қыздар! Қараңдар, сендерге көмектесетін бала келді. Тоқтаңызшы, сіз мен қате түсініп қалған сияқтысыз. Сізге бізді Құдайдың өзі жіберген шығар. Тыңдаңызшы, карта бойынша мына жерде СО деп көрсетіп тұр. Біз бала шағамызбен жол жүріп бара жатырмыз негізі. Қыздар, сендер бар, кішкентайларыңды шақырыңдаршы. Жарайды анашым, көлік жөндейсіз деп айтайық па? Иә. Жоқ, мен шақырды деп айта салыңдар, жақсы. Ал сіз оған дейін төрлетіңіз үйге кіріп, нанау істейік балаларыңызбен. Біз жылдамдасақ жақсы болар еді негізі. Иә, бұлар тез келеді ғой. Мына жақын жерде тұрады. Кіріңіздер, үйге кіріңіздер. Жақсы. Жүре ғой. Эстоны марқым күйеуім жүргізетін. Мына жақын маңда ешқандай машина жөндейтін жер болмағаннан кейін елдің бәрі бізге келетін. Қазір енді оны қайным жүргізіп жатыр. Бірақ бұрынғыдай емес жұмысы, ақырында болып жатыр ғой. Ең болмаса басқа эстоға жетіп алатын деп жөндеп берсе болды ғой. Иә, жөндейді ғой. Қалымжан мырза, Астанаға кетіп бара жатсыз ба? Мен сіздің теледидардағы сұхбатыңызды көргенмін. Иә, Астанаға баруым керек. Келдіңдер ма? Анашым, кішекей қазір үйінде емес екен. Тойға кеткен екен, ертен бірақ келеді екен. Қабая. Енді кеш болып кетті, бәлкім біздің үйге қонасыздар балалармен. Балалар қала берсін, мен көлікке барып ұйықтаймын. Жақсы. Тамақ ішіңдер балалар. Менің ішім келмей тұр. Әке, тезірек кетейікші. Көлік жөнделсін де қайда кетесің? Ішім пісіп кетті. Ішің пісе, ана қыздармен ойнай тұр. Қарасыншы, сенің жасы секілді. Қалымжан мырза, есіңізде ме? Сіз бүгінгі сұхбатта Құдай қаласа да қаламаса да Астанада болу керек деп едіңіз ғой. Сонымен? Сіздің Астанаға баратыныңызды Құдай қаламаған сияқты. Әйтпесе рейстер атымен болмайтын еді. Сене көріп келдің бе, біз самолет туралы ештеңе айтқан жоқ едік қой. Сұхбат бергенде айтқан самолетпен ұшатын туралы. Ал қазір көлікпен кетіп бара жатсыңдар. Ол оны түсіну үшін сәйгерліктің керегі жоқ деп ойлаймын. Қойсаңшы балам. Қалымжан мырза, негізі сізбен кездесу бізге арман болған. Жақында ғана балам биіктен құлап мертігіп қалды. Оның күрделі ота жасау сіздің ғана қолыңыздан келеді деп еді дәрігерлер. Иә, тұра тұрыңызшы бір минут. Балғай, сонымен сен не айтқың келіп тұр? Менің есімім Нұрәлі. Айтқым келгені, сіз күпірлік еткен соң осындай жағдайға түсіп отырсыздар. Мүмкін менің дұғам қабыл болған соң осында келіп отырған шығарсыздар. Ағам сізді біздің үйге келсін деп күнде Құдайдан тілейді. Өмірде кездейсоқтық деген нәрсе болады, соны білмейсіңдер ме? Жоқ, мен өмір бойы кішкентай баламен сөз саластырам деп ойламаппын же. Әке, сіз не үшін күліп жатсыз? Бәрі жақсы қызым. Былай істейік, Нұрәлі. Сен түнімен Құдайдан қарындастарыңа сыйлық, маған Астанаға жететін көлік тіле. Не үшін олай айтып жатырсыз, әке? Жіберсе не істейсіз? Жіберсе мен саған отанын тегін жасап беремін. Уәде ма? Уәде.
сендердин ончоктарың жок па? Ой, Инкар, биз ончок ойнойтун жаштан өсүп кеткенбиз. Инкар, сен Ая экимизден да үлкөнсүң го, алде ончок ойнойсуң ба? Жок, айне, жаштырап жатырмын. Бирок менин кеде ончок ойногум келеди. Бирок анашым уруксат этпейт. Осыги болмайды ғой. Егер қазір қалағанша ойнап қалмасыңдар, есегенді тұршымыз едің орнына ойналған кеп тұрады екен. Оны сыған кім айтты? Интернеттен көрген психолог та солай деп айтады. Сонда сен телефоның бар ма? Иә, бар. Қаласыңдар сендерге сыйға тартайын. Рас па? Оны бізге не үшін сыйламақшысың? Бізді үйлеріңе кіргізіп қонақ еткендерің үшін. Бізді жерік көрме, жылы қабақ таңқандарың үшін. Сол үшіне сыйлағым келеді. Не деген ақылды қызсың, біз сенен бұндай сыйлықты күтпедік қой. Сол үшіне сыйлағым келеді, ақ пейілдерің үшін. Рахмет сағаның кәр, бірақ әуелі әкеңе рұқсат сұра, содан кейін сыйлығыңды қабыл аламыз. Келістік. О! Нұрәлі, сенің де сұртқа шығатын күнің бар екен ғой. Иә, үйдің ішінде ысым пісіп кетті. Таза ауа жұтайын деп шыққам, таныс бол. Бұл Ернұр, бізге келген Құдай қонақ. О, менің атым Нұрғали, таныс болайық. Ернұр, Құдай қонақ деген не? Жолда жүрген адам, бөтен адамның үйіне Құдай қонақ болып барады. Үй иелері астам ұсынып, түнетіп шығуға рұқсат етеді. А, иә, есіме түсті. Мектеп кезінде сабақта да үйреткен. Дәл қазіргі біздің жағдайымыз секілді. Сол үшін ғой сен Құдай қонақ деп таныстырдың. Шынымды айтсам, біздің үйге Құдай қонақ келмеген екен. Бір жағынан әкем бөтен адамдарды үйге кіргізгісі келмейді. Неге? Өйткені бір-екі рет үйге қонақтар келіп, үйдің заттары жоғалған. Содан бері әкем үйге бөтен адамдарды кіргізгісі келмейді. Дұрыс қой, байқауатты үйге келген адамдардың ойы тез, арам ойға батуы тез болады. Ал нағыз Құдай қонақ деген біз сияқты жағдайы төмен үйлерге келеді. Неге қарапайым үйлерге келеді? Себебі қарапайым үйлердегі адамдардың өзі де қарапайым болып келеді. Я Аллам, жаратушы ием, менің сұрайтын саған түкте емес қой Аллам. Ертең мен қарындастарыма жаңа ойыншық Алымжан мырзаға көлік жібере көр Аллам. Байқаймын, сен осыдан шықпайтын сияқтысың. Иә, үйге тек ұйықтауға барам. Басқа кездері бәрінде Нұрәлінің немесе басқа да достарының қасында жүр. Өздерің қашан қайтасыңдар? Әкемді күтіп отырмын. О, онда саған күшті ойын үйретейін. Фишка деген. Ой, фишканың түбін түремін ғой мен. Мектепте менен мықты ойнайтын адам жоқ. Ой, онда екі мықты күшін асады екен ғой енді. Көреміз кімнің мықты екенін. Шыңға ойнаймыз ба әлде өтірікке? Әрине шыңға. Сосын фишкаларымды қайтарып бер деп жүрме. Өзің жылап жүрме. Ал ешқандай сыйлық та келген жоқ. Көлік те табылмады, иә? Иә. Таң атпай кім келсін? Жарайды, ана қайныңыз көлікіне істеген мен көрейін барып. Қонақжайлықтарыңызға рахмет. Жақсы жасап жатқан шығар ол да. Әке, мен мына телефонда Айы мен Аяға сыйға тартсам бола ма? Олар өте жақсы қыздар екен. Қой ботам, олай істеуге болмайды, ұят болады. Қызым, қалап тұрсаң солай жасай ғой. Анашым, сыйлықты алуға бола ма? Әрине, алын деп тұрса ала ғой. Рахмет, Инкар. Сендерге де рахмет. Осы телефонмен сендерге қоңырау шалып тұрамыз. Ах, мен көлікті көріп қайтайын барып. Рахмет. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Асыл Айнабековнасыз ба? Иә, мен. Тыныштық па?
Мен нау жаңа волонтерлармен бірге жүрдім. Сіздің үйіңізде кішігірім балалар бар деген соң, азналық заттарды алып келгенбіз ғой. Иә. Алеке? Ассалаумағалейкум. А, қалайсыз? Сіз Астанаға кетпегенсіз бе? Сол жолда көлігім бұзылып, эсто іздеп келген ғой, осылай қалып қойдым. А, әуе жолдары ашық деген сияқты. Егер қаласаңыз, мен аэропортта танысым бар, билет алып бере аламын. Рас па, сен маған билет алып бере аласың ба? Иә. Керемет болды ғой. Аға, уәдеңізде тұратын шығарсыз. Иә. Уәдем уәде. Сен Астанаға келген кезде маған міндетті түрде хабарлас. Сәттілік тілеймін аға. Жақсы. Ернұр, іңкір, заттарыңды алыңдар, тезірек ағаларыңмен жетіп алайық. Иә, жүріңіздер. Самолет. А, көлікті менің көмекшім алып кетеді, иә? Аха, жақсы. Жүріңдер, жүріңдер, тез. Сөмкелеріңді алыңдар. Астанаға кеше келдіңіз бе? Дүние. Алмаймыз ба? Сағынышың басылды ма? Әрине. Мен әкемнің жұмысымен қаласына еріп бармаймын. Анам жағдайы хаттандырып жақсы ғой. Ал мен бара берем. Әсіресе Нұралылардың үйіне апаршы деп сұрайтын едім. Мәссаған, олардың үйіне мен де барғым келеді. Ая мен айым Мансұрға қатты ұнап қалды. Иә, олар жақсы адамдар. Маған көп нәрсені үйретті. Таптым. Олардың біздің үйге сақшақ қайтеді. Келмейтін сияқты. Неге? Енді олардың жағдайын көрдің ғой. Үйлері қарапайым. Астанаға келу үшін оларға самолетқа билет алу керек. Оған жағдайлары жетпейтін сияқты. Иә, дұрыс айтасың. Демалыс кезінде әкеден барақтап сұрап көрейік та. Иә, ол болады. Кеттік сұрап көрейік. Ой, алтыным, сол бәрі жақсы болады. Сонымен, дайынсың ба, Батыр? Шамалы қорқып тұрмын. Қорқпа. Аяғыңа кірген тікенді алып тастағандай сезімде боласың. Сондай оңай бола ма? Әрине. Әлі ақ шауып жүгіріп кетесің, уайымдама. Балам, сен еліміздегі ең мықты мамандар емдеп жатыр. Бұның өз қандай бақыт деген білесің ба? Әуелі Аллаға, сосын өзімізге сеніп отырмыз. Құдай қаласы. Әлі-ақ бұл күнді көрмегендей болып кетесіздер. Қазір сені медбикелер алып кетеді, мен операционаға барам. Жарай ма? Жарайды. Ал енді бәрімізге сәттілік серік болсын. Иә, балам, бәрі жақсы болады. Көмектесу деген осындай болу керек пе еді? Нұралидің өзі де осыда болу керек емес пе? Соны айтам, бөтен неге келіп, өзімізден өзіміз тазалап жүргенін ерсі көрінбей ме? Ешқандай да ерсі көрінбейді. Ертең Нұрали мен Асыл апай келгенде үй тап таза болып тұрған қуанбай ма? Дос деген осындай уақытты табуы керек. Онда біз арғы бөлмені тазалаймыз. Нұрали ағаның қайта аяққа тұрып кететінін ойласам, қуанышым қойныма сыймайды. Жүр, бөлмені тазалайық, содан кейін қуанасың. Бәріміз де сол қуанғаннан кейін жүрміз ғой. Нұрәлі ағаның бөлмесін мен жинайыншы. Жарайды, жүр. Біз қайда бара жатырмыз? Кез келген он адамға жақсылық жасаңдар деп айтты ғой әкем. Оны кімге жасаймыз? Кез келген көмек керек адамға. Әкем мен анамның айтуы бойынша біз осы жақсылық жасауды әдепке айналдырсақ, біздің қалауымызды орындайды екен. Кез келген тілегімізді орындай ма? Иә, не болды? Жай, менің орындағанын қалайтын армандарым өте көп. Сол үшін қуанып кеттім. Ендеше ана кісіге көмектесек, заттарын көтере алмай қиналып бара жатқан сияқты. Жарайды, жүр.
Şunun aysam, senleri köremede ben de oylamağımın. Biz de seni körgenimizge kuanıştığımız ınkar. Sen bergen telefonda әлі de ұстап жүрміз. Сенен қалған естелік. Расында, ұңқар екеміз осы жаққа келу үшін қаншама адамдарға жақсылық жасадық қой. Әкеміз мен анамызға әбден жалындық қой. Сендердің арқаларында қазір біздің досымыз баяғыдай бізбен ойнап жүр. Мені де жасым кіші деп шеттетпейтін бол. Бірақ ең көп жұмыс алатын мен. Енді ең кішкентай болсын, сен жұмсаймыз ғой. Барлығымыз бірге ойнайтын қоласпақ ойнайық та. О, давай. Қыздар да ойнай ма? Әрине барлығымыз ойнаймыз. Кеттік онда сөйлейік па? Сулифан! Сулифан! Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін бізде тағы да студиямызда қонақта қадірлі қонағымыздың бірі, екінші рет келіп отырған Қазақстанға белгілі хирург Ғалымжан Мықтыбеков ағамыз. Аға, студиямызға тағы бір рет қош келдіңіз. Қош көрдік, Нұрсұлтан. Үлкен рахмет. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Аға, сұхбатымызды бастамай жатып, бір маңызды ақпаратпен бөлісе кетсем, иә? Ғалымжан мырза биылғы жылдыққа 100-ден аса күрделі отаны тегін жасап берем деп отыр. Аға, осы ота жайлы толығырақ айтып бере аласыз ба? Әрине. Бұндай шешімге келгеніме әуелі Алла, одан кейін Нұрәлі есімді кішкентай батыр баламыз себепкер болып отыр. Нұрәлі менің алғашқы тегін ота жасаған пациентім болып келеді. Ота әрине сәтті ойдағыдай өтті. Сол отадан кейін мен өзімді бір сәттілік жолдас болғандай керемет көңіл күйге бөлендім де, неге осындай жақсылықты көбірек жасамасқа деген ойға келдім. Әй, бәрекелді. Аға, осы отаны қандай адамдар алады? Әрине, иә. Тегін ота болғаннан кейін оның өзінің арнайы тәртіптері мен ережелері бар. Ол жайлы менің көмекшіме хабарласып, толық ақпарат аласыздар. Жақсы, керемет. Сонда да мен бір шет жағасын көрермендерге түсіндіре кетсем. Құрметті көрермендер, бұл отаны материалдық және де отбасылық жағынан төмен отбасылар алады. Және де науқастың жағдайы еске алынатын болды. Ол үшін Ғалымжан ағамыздың көмекшісіне жазсаңыздар болады. Ендеше аға, ісіңізге сәттілік болсын. Сіздер үшін есігіміз әрдайым ашық. Жақсы, ендеше керемет, ісіңізге береке берсін аға. Рахмет. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Кино студиясына түсуді қаладым. Сосын мамам айтты, Мейрам кино студиясының кастингі бар екен, соған қатысасың ба деді. Мен я дедім. Солайына көбісі Мұқағали Мақатаевтың тақпағын айтты, ал мен музыка айтып өткеттім. Менің бірінші киноға түскен сәтімде біртүрлі болды, сөздерімді ұмытып қалам ба деп ойладым. Сөйтіп ұмыттым, бірінші қобалжыдым. Сосын өзіме сендім. Е, бәрі жақсы болды. Бұл кино маған достармен бірге өткізген уақыт, сіздермен бірге өткізген уақыт ұнады. Қызықтары паркте қыздарға су шашқан ұнады. Ал қиын сәттері сөздерімді ұмыт қалдым, сол кездері қиын болды. Маған сөмкіден Нұрғали ұнады. Және Иманәлі, ол жасағай. Осы Мейрам кино студиясында жаңадан шығып жатқан бала тілегі видеосын көріңіздер. Анашым мен әкеме рахмет айтам, олар мені әрдайым қолдап отырды. Мен сізді жақсы көрем. Менің аты жыным Айым. Мен
Мирам кине студиясына жақсы келдім. Кішкене қобалжыдым. Мен азанда келе жатқанда қатты қобалжыдым. Бірінші күнде. Сөзімді ұмытып қалам ба деп қорықтым. Қызық сәттер кинеға түскен кезде, бірге отырған кезде, балалармен бірге ойнаған кезде қызық болды. Маған азанда тұру қиын болды. Сөз жатты қиын болмады. Достарымнан маған барлығы ұнады. Бақытжан ағай ұнады, Олжас ағай ұнады. Кастингке келер кезде қорықпаңдар. Киноға түсе беріңіздер, қобалжымаңыздар. Мама, папа, сіздерге көп-көп рахмет айтам осы киноға түсіргеніздерге, өсіргендеріңізге көп-көп рахмет. Мені туғандарыңызға рахмет. Сен жақсы көрем. Менің аты жөнім Жолдас Бегерасыл. Мен Мирам киностудиясына кастингтен өтіп келдім. Бірақ кастингте андай қиын болды. Қобалжу. Сондай бар көп болды. Бірақ мен бетімнен тайған жоқпын. Мен азында келе жатқан кезде андай қалай съемка болады, қорқыныштар болды. Одан басқа ештеңе болған жоқ. Бауырмен, қыздармен ойнаған кезде қызық болды. Сьомка түсірген кезде де қызық болды. Мен айымды жылатып қоямын, сол маған қызық болды. Ең қиын сәттер анда. Ол камераға түскен кезде, сол кезде қорқынышты болды. Одан басқа не жоқ. Маған достарымнан ұнағаны Нұрәлі, в общем, бәрі ұнады. Бәріңіз ұнатсыздар, рахмет баршаңызға. Мирам кино студиясына келіңіздер, кино көріңіздер. Ютубтан да көріп жүрген жарсыздар, бірақ шын немен көрген дұрыс ау деймін. Келіп түскен. Бірақ түскен қиын енді. Бірақ қиындыққа қарамай түсу керек. Атынама алғыс тілеймін. Рахмет осы жерге әкелгеніне. Менің аты жөнім Кемелбай Нұрали. Мені Мирам киностудиясына анам әкелді. Мен кастингте ән айтып, кастингтен өттім. Қызықтары, андай, достарыммен бірге жиналып, андай киноға түсіп, өзімді жақсы сезін, достарымның қасында жақсы қызықты сәттер болды. Және де киноға түсу, менің өзімнің киноға түскенім қызық болды. Ал қиын сәттері не сценарийді ұмытып қаласың, және де андай кішкене қиналасың, өзіңді еркін ұстай алмайсың, андай камераға камераның алдында өзіңді еркін ұстау не қиын екен. Маған достарымнан бүкіл ұнады. Бибігүл апай, сын тағы да Бақытжан ағай, сіз содан кейін бүкіл, яғни бүкіл апай ағайлар ұнады. Осы Мирам киностудиясына түсейін деп жатқан балалар, сендерге бірақ қана айтарым, киноға түсердің алдында қобалжымай, қорқпай, өздеріңді сенімді, нық сенімді болу керек. Ал егер де қорқатын болсаң, өзіңе мен қазір қателесіп қалам деп сенбей өзіңді сенімсіз ұстайсың. Сол үшін қорқпай, және де кастингтен өткен кезде өзіңе болды мен осы кино әлемінің актермін деп өзің ұстау керек. Сондай нормада ұстау керек. Және де сьомка айтылған уақытта келу керек негіз. Анашым, әкешім, мен сіздерді жақсы көрем. Мені осындай киноға әкелгендеріңізге мында бір алғыс. Мен барлығыңызды жақсы көрем. Ата, әже, барлығыңызға рахмет. Маған сенім артып, мені алдыға жетелеп, осындай жетістіктерге жетуіме бір үлесін қосқан ата-анама мың алғыс. Мама, папа, мен сіздерді жақсы көрем. Менің аты жөнім Төленді Иманали. Бұл Мирам киностудиясына мен анам әкелді. Берген сөздерді ұмытып қалам ба, киноға түсе алмай қалам ба деп қорықтым. Бәріміз бірге тамақ ішіп, бірге ойнап күліп жүргеніміз қызық болды. Қиыны ол сөзімізді ұмытып қалып, сосын кинодан шығарып жүрді. Маған достарымнан бүкіл ұнады. Маған апай ағайлардың бүкіл ұнады.
балалар кыздар сендер ар дайым коркпай киноларга түсүп жетиштиктерге жеттиңдер. Осы Мейрам кино студиясына катысыңдар. Биз сыякты мыкты актер болуңдар. Анашым айкешим сиздерге мына кыз ушак акт билгендерине сосун мен тууганда мен тууганына сосун айкешим анашым сендер беттеринен бир сүйөм. Менин эсимим Кани Инкар. Мени Мейрам кино студиясына акеге мамам кинода түшкөн бирге тамак ичкен баары жакшы болду. Ал кыйыны сиздердин ырскандарыңыз сол намат. Маган кыйыны сиңер жаттау таңертең турган сол кыйын болду. Достордун унаганы аяй менен айым унады. Маган унагандары барлыктарыңыз агай апалар унады. Кастингге келип киного түшүңүздөр. Эч кандай кыйындык эчтеңке жок. Мама папа мен сиздерди жакшы көрөм. Мені естіп киноға кеп түсіргендеріңізге рахмет. Мені жетелеп жүргендеріңізге рахмет. Беттеріңізді бір сүйдім. Менің аты жөнім Абдырасыл Нұрғали Бекболатұлы. Мен кастингтен өтіп, ән айтып, сол апайлардың сұрақтарына жауап беріп кастингтен өттім. Азанда бірінші күн азанда келе жатқанда өзімнің киноға қоғалжып өзім киноға түсетініме сенбедім. Кинода қызық болғанда кешке ас ішкенде қыздармен сөйлескен жақсы болды. Жақсы қызық болды. Және қыздарға су шашқан, не, сені оқып жаттаған қызық болды. Өзімді еркін ұстай алмадым. Сценарийді ұмыт қалғандарым болды. Маған достарымнан ұнағаны Иманәлі мен Ернұр. Келесі келген қыздар мен балалар қорықпай кастингте бірінші өтіп алыңдар. Ең бастысы кастингтен өтіп алу. Мам мен әкеме мың алғыс беремін. Мені Мейрам кино студиясына келген үшін сіздерге рахмет. Менің аты жөнім Қожаева Айя. Мен Мейрам кино студиясына өз еркіммен келдім, түскім келді. Мен алғаш келе жатқан сезімімде қорқыныш пайда болды. Қорқып қалай жаттаймын деп ойладым. Маған ең қатты қызық болғаны бір-бірімізге су шаштық, жүгірдік, ойнадық. Саябақта болдық, там бірге тамақ жедік. Ең қиын болған сәт ол бізде сценарий жаттай алмағанымыз. Бізге апай ағайлар көмектесті. Содан біз сценарийімізді жақсы жаттап үйрендік. Маған достарымнан Инкар мен Айым ұнады. Ағай апайлардан Олжас и Бақытжан ағай ұнады. Саят ағай ұнады. Көрермендер, сіз Мейрам кино студиясына келіп, түсіп, өздеріңіздің киноларыңызды көріңіздер. Ең басты айтарым, сіздерге бақыт тілеймін. Мама, папа, сіздер мені баққандарыңызға, бөлмегендеріңізге, сіздерге мен туғандарымызға рахмет айтамын. Сіздерді өте қатты жақсы көремін.